Жүректі ой тербетіп, сезім берді. Март күні 26-шы жазған хаттан Төкеннің қолтаңбасын көзім көрді. Үй тұрмыс жазыпсыздар елдің жайын, ата анам Төкен, менің уайым. Саясат қатарына кеттім деймін, ызғармен кеттім деймін, басқасын ойым алып не қылайын? Төкенжан, қолтаңбасын берген басып, сұм көңіл бір қуанды-ау бірде жасып. Мөлтілдеп. Мөлтілдеп меруерттей көздің жасы сабырғы бойға түстім мауқым басып. Аман бол дедің, әке, жалғыз жазған сөзің, бір сенің суретіңді көрді көзім. Түрмеде біз сияқты жатыр талай, тоқтаттым осыны ойлап өзімді өзім. Басынан бастап айтасың ба енді әніңменен? Ақырын айтсаңыз, сосын іліп көреді. Қолыма алар, қалам алар кезім келді. Қолыма қалам алар кезім келді. Ойымды ой тербетіп, сөзім берді. Март күні 26-шы жазған хатын Төкеннің қолтаңбасын көзім көрді. Ох. Үй тұрмыс жазыпсыздар елдің жайын. Ата анам мені Төкен қылып бойын. Әшейін қиянатпен кеттім деймін, басқа сөз ойым ал не қылайын дейді. Төкенжан, қолтаңбасын берген басып, сұм көңіл бір қуанды-ау бірде жасып. Мөлтілдеп меруерттей көздің жасы сабырғы ойға түсіп мауқым басып дейді. Түх. Аман бол депсің, бапа, жазған сөзің, бір сүйген суретіңнен көріп көзім. Түрмеде мен сияқты жатқан талай, тоқтаттым осыны ойлап өзімді өзім. Қағазға жазған қолым айтқан сөзі, азамат сынға түсер келді ау көзім. Азамат айналғанша еркесізге, ата ана жастай қалған жалғыз көзім. Көзіңе шөп түсті ме, балапаным? Е, көзіңе шөп түсті ме, балапаным? Қабылдық күні бар ма садақаның? Қажымай қайраттана қуат берші, алдыңдай ашулы тұр алақаным дейді. Түх. Жайлы тұр жаманысы жалпы барын, уақыт жоқ хатқа салып түгендеу. Тексеріс үкімет қиянатты еш қылмас еңбегімді деп ойлаймын. Мүмкін қыл аша қалса біздің бақты, дос дұшпан айырармыз жақын жатты дейді. Ал тағы бар ма 40 деп? 40 түрлі қиялмен жаздым қатты. Аударып әр тарапқа табиғатты. Адасып атқа мінген алты адам төрт бөліп шырт ұйқымды түнде оятты. Адасып артта қалған ата анам төрт бөліп шырт ұйқымды түнде оятты. Болат бол болған іске ата анам дені сау, Ақмолада ғарып балаң дейді. Жүр, деп қайда жүрсе тіршілікті қағазға өз қолыммен тарттым қалам дейді. Отырмын дәрі үстінде мініп, сенге бар екен көп азамат менен өңге. Тағдырға жазылмақшы шүкіршілік бір мені балау сөзің бір тайпа елге дейді. Жоға деп жазылған ағайынға көз қылған әр нәрсенің талайында кез қыл. Туысқан кемпір шалға көз қырын сал. Жас балам жас. Кемпір шал маңайыңа көз қырын сал. Жас бала бассыз әйел маңайыңда дейді. Талпынды ұядағы көк қанаттай. Талпынды ұядағы көк қанаттай. Не? Талпынды ұядағы көк қанаттай дейді. Е, талпынды ұядағы көк қанаттай, туыстар айыптады ау кінә таппай. Дариқай бір әкеден жалғыз едім, шырла ыстық соққан қызғалдақтай дейді. Тапсырдым үйдің ішін еркесізге, ажалсыз адам болмайды келсе жүзге. Ажалсыз атқан оқтан қалған талай бауырым, күдер үзбе көрмес жандай дейді. Еркесі әлгі несі ғой? Иә. Әйел ғой. Әжем. Мен не айтам, құдай ау, сол қу басқа ойланбай, мен не айтам, құдай ау, сол қу басқа ойланбай обал етті қыршын жасқа. Анау кейін менің жөнделген жерім ғой. Азғырған жастықтардың тілін еріп, бауыры айналған ба қара тасқа. Түсіпбек Тәшіпбекпен қалдың, бауырым, дейді. Артымда қызыл алма түскен қауын. Аман бол, айналайын бауырларым, аман бол, айналған шардақтарым. Қорқыныш осы жерде болмай сенем. Жақсы жоқ, жаман айтпай деген дейді. Ырзалық туып өскен қоржын көрім. Салқын жерім. Малтабар кіндік қаным тамған жерім. А, Малтабар кіндік қаным тамған жерім. е, Балтабар кіндік қаным тамған жерім. Ал енді қош айтайын, дұғада бол. Ал енді қош айтайын, дұғада бол, жүруге дайындалдым бір ұзақ жол. Бұл сапар барса келмес деген еді, ақырын қайыр етіп артаман бол. Amin. Ох, әумин.